Павлодар облысындағы әйгілі Қызылжар құс фабрикасының жаңарып, жаңғырамыз деп жабылғанына бір жыл өтті. Былтыр өндірісін тоқтатқан кәсіпорын 150 еңбеккерін жұмыстан босатуға мәжбүр болған. Әйтсе де сол кездегі басшылар бір жылдан кейін қайта іске қосылып, қалпымызға келеміз деген. Солай болды ма? Есенбек Санатұлы анықтады. Тура осыдан бір жыл бұрын Қызылжар құс фабрикасы модернизацияға жабылған болатын. Кәсіпорынның 150 жұмысшысы сол кезде далада тентіреп қалды. Алайда арада бір жыл өтсе де жұмыс істеп тұрған өндіріс жоқ. Былтыр еріксіз жұмыссыз қалған Қызылжар тұрғындары төңіректегі басқа зауыттар мен кәсіпорындардан нәпақа іздеп кеткен. 45 адамды жергілікті әкімдік қоғамдық жұмысқа тартты. Көбісінің көңілдері күпті еді. Бір жылдан соң бұрынғы қызметімізге қайта ораламыз деп үміттенген. Ну, конечно, мы хотим. Конечно, чтобы фабрика работала. Что это такое? Здесь фабрика для нас самое главное было, то, что работали мы здесь рядом все, а не вот так мотаться туда-сюда. Половина в город ездит, половина дома сидят, мечется туда. Конечно, тяжело. Былтыр модернизацияға жабылған кезде құс фабрикасының директорымен жолыққанбыз. Сол кезде кәсіпорынды қайта жаңғырту үшін миллиард теңгеден артық қаржы қажет деген. Биыл басшылық құрамы ауысыпты. Жергілікті билік өкілінің айтуынша, құрылтайшылар инвестор іздеп жатыр. Инвесторлар іздеп жатыр бүгін. Алам деушілер бар, дегенмен оның барлық жағынан қарастырып жатыр. Ол фабриканың тиімділігі жағынан қандай пайда түсетін сол мәселелер қарастырылып жатыр. Бұл бүгінгі мәселе біз жергілікті әкімдік, қала әкімдігі, облыс әкімдігінің жеке бақылауында. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының берген мәліметіне сүйенсек, 2021 жылы фабрика құс етін арзандатылған бағамен ұсынғаны үшін мемлекеттен 140 миллион теңге субсидия алған. Ал 2022 жылы, яғни модернизацияға жабылғаннан кейін 6,4 миллион теңге қаржылай қолдау көріпті. Фабриканың қазіргі жағдайына қатысты жаңа басшысының пікірін бір апта біле алмадық. Күнде ертең деп түрлі сылтау айтқан директор соңында телефон қоңырауына жауап бермей қойды. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодар облысынан.